Ай мектеп. Бөлменің астаң-кестеңін шығарыпсың. Вики, бұның не? Үйде даладағыдай асыр салып ойнауға болмайды. Мен қазір саған болымды, болымсыз етістіктерді үйретейін. Мен гүлдерді жылмаймын. Тоты құсты қумаймын. Айтқан сөзді тыңдаймын, апашымды сыйлаймын. Осы тақпақтағы етістіктердің қайсысы болымды, қайсысы болымсыз деп ойлайсың? Жылма, қума дегендер істеуге болмайтын, ал тыңда, сыйла дегендер істеуге болатын әрекеттер. Осы екі топтағы етістіктерді бір-бірінен ажырататын белгі бар ма? Дұрыс, ма жұрнағы. Жарайсың, ақылдым. Сонымен, істеуге болатын әрекеттерді болымды етістік, істеуге болмайтын әрекеттерді болымсыз етістік деп атаймыз. Тыңда, сыйла. Жылма, қума. Болымсыз етістік болымды етістікке маме, бабе, папе жұрнақтары жалғану арқылы жасалады. Мысалы, бар, барма, үр, үрме, қаз, қазба, үйрен, үйренбе, шаш, шашпа, төк, төкпе. Ақылдым сол, сен бәрін түсіндің ғой. Енді мына бөлмені жинайық. Қайсысын таңдайсың? Қайталайық. Болымды және болымсыз етістіктер. Етістік болымды және болымсыз болып екіге бөлінеді. Мысалы, тыңда, сыйла, болымды. Жылма, қума, болымсыз етістіктер. Болымсыз етістік болымды етістікке ма, ме, ба, бе, па, пе жұрнақтары жалғану арқылы жасалады. Мысалы, жинама,